Ассалаумағалейкум. Таңғы тәтті ұйқысын қиып, Река телеарнасын қосып, жаңа таң бағдарламасын көріп отырған біздің сүйікті көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Біз эфирімізді бастайтын боламыз. Армысыздар, біздің сүйікті көрермендеріміз, өздеріңізбен алғашқы болып жүздескенімізге бек қуаныштымыз. Бүгін бейсенбінің берекелі күні де келді. Сондықтан күндеріңізге сәттілік тілейміз және Река телеарнасы сіздерді қуантуға әрдайым дайын. Күндеріңізге әдеттегідей сәттілік тілейміз, өміріңіз мәнді, көңіліңіз сәнді болсын. Иә, барлығы сіз жоспарлағандай болсын дейміз. Алдарыңыздан тек жақсы жандар жолықсын, жақсылық пен игілік қатар жүрсін дегіміз келеді. Таңыңыз берекелі, несібелі болсын. Мадина, негізінен өмірдегі ең бағалы нәрсе ол адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынас емес пе? Ең ғажабы сыйластық, құрмет, махаббат, сыйласып, сырласып, достасып, жаңа жақсы көңіл күй сыйлап жүргенге өмірде не жетсін, мұны неге айтып жатырмыз? Өйткені бүгін 10-шы қыркүйек гүл шоқтары күні екен. Иә, бүгін адамдар бір-біріне күзгі гүлдер сыйлап, арқа жарқа болатын күн. 10-шы қыркүйекте, яғни дәл бүгін дүние жүзі бойынша флористердің көрмелері мен байқаулары ұйымдастырылады. Жалпы гүл бұл бізге берілген құрметтің, сыйластықтың белгісі. Гүл сыйлау негізінен сезімдерімізді сөзсіз көрсететін керемет дәстүр. Сүйікті көрермен, сізге гүл сыйласын десеңіз, өзіңізге сыйлы болыңыз. Әр адамның құндылығы әр түрлі. Біреудің сыйлауына сенің материалды жағдайың негіз болса, біреуге сенің кішіпейілділігің, ал біреуге талантың ғана маңызды. Иә, алдымен өзің басқаларды шын жүрегіңмен сыйлауың керек сияқты меніңше. Сыйластық ең алдымен басқаларды түсіне білуден басталады. Бұл әр адамға бірдей мөлшерде назар аударып, қолдау көрсете білдіру дегенді білдіреді. Ал өзгені сыйлау ол өзіңді шынайы сыйлаудан басталатын сияқты. Егер біреу көрсеткен құрметіңді әлсіздік деп бағалап, оны солай қабылдап, абыройыңды түсіргісі келіп жатса, онда сен ол адамнан өзіңді белгілі бір арақашықтықта алшақ ұстағаның жөн деп ойлаймын. Әрине, жалпы адаммен арақатынастың өз қағидалары бар. Иә, бір алгоритм десек те болады. Басымызға түскен жағдайлардың бәріне жақсысын көруге үйренуіміз қажет. Сонда жаныңдағылар саған тамсанып, сенің жеке тұлғаңды сыйлай түседі. Егер әлдебір іске көшбасшы болу бұйырса, ол істі масаттанбай барынша кішірейіп, жүзеге асыруға тырысуға жет. Иә, сіздерге тағы бір кеңес, достарыңыз бен отбасыңызға және басқа жақындарыңызға адал болуды үйреніңіз. Тек өзіңіз қалаған адамдарға ғана емес, барлығына бір шындықты айтатындай турашыл мінезіңіз болсын. Ал адал адам ол сенімді адам болып келеді. Яғни біз адал амал дос деп бөліп жатамыз, сондықтан бір адамға сенсең, яғни қасиетің аян болса, тіпті шала таныс адамдар да сізді жауапты, шынайы деп суреттейтін болады. Сыртыңыздан айтылған жақсы сөз сіздің беделіңізді одан сайын өсірмесе, еш уақытта түсірмейтінін еске саламыз. Осы Мадина, көп адамдардың негізінен біле білетін болсақ, басқа біреудің ойы қатты алаңдатады. Yeah. Ол мен туралы не айтады екен, басқа адамдар қалай ойлайды, мен бір іс бастасам қолдайды ма деген сұрақтар мазалайды екен. Егер сіздің өзіңізде сөзіңіз салмақты болса, онда міндетті түрде сізді сыйлап қолдайтын адамдар жаныңызда болады. Бұл жақындарыңызды қоспаған кезде. Yeah. Ал сізді біреудің пікірі мүлде алаңдатпауы қажет деп ойлаймын мен. Сіз өзгелердің пікірін қадағалай алмайсыз, сондықтан оған назар аудармай, өзіңізді ғана ойлаңыз дегім келеді. Өзіне сенімді болып, қажет кезде кербездік те таныта білу керек. Өз өзіңізге есепте беріп қойыңыз, жоспарлағаныңыздың біреу орындасаңыз, өз өзіңізге мадақ, мақтау айтыңыз. Бұл сізді өзіңізді жоғары бағалау дәрежесін ұлғайтады. Ендеше дәл қазір Жанар Дұғалованың айта берсін әнін тыңдап бір сергіп алайық. Қымбатты көрермен, арнадан ажырамаймыз, Мадина екеуміз бір билеп алайық. Әдеттегідей таңғы клип болсын. Сен өзіңді алдайсың, арман.
арманға жет алмайсың дейді олар. Шынбақтан шалғайсың, жұлдыз болып жанбайсың. Шындарға шыға алмайсың, сындарға шыдамайсың дейді олар. Бұл әлем өзгермейді, қолынан түкелмейді дейді олар. Талпынсаң да сен мейлі, тағдыр жеңіз бермейді дейді. Сен мұндасың, сондайсың, ең бірінші болмайсың дейді олар. Жолда жүрегіңнен сұра, абақтылағын сұрама. Сүрдің бір жүрда, дәріп айтты менің маңа. Кенің өтім болда, түніттің жүрағы қолында. Айта берсін, айта берсін жұрт. Айта берсін, айта берсін. Неде сені айта берсін, айта берсін жұрт. Сені мен санаспайды, ештіңе жараспайды дейді олар. Құлады тұнбайды, көрмеп едік мұндайды. Жан таласы қоймайды, өзін күнде ойлайды дейді олар. Өзі кім өзі? Өзі кім өзі? Қолағас ба бәрін? Қолағас ба бәрінне алда талы әлі де беліз болар. Жасқан башы жасын ба, бақыт қосы басыңа келіп қонар. Баса берсек үлгері барлық құйын күндерін артта қалар. Көңіл-күйлеріңізді бір көтеріп алдыңыздар деген ойдамыз. Енді еңбекке асыққан жандарға жұмыстарыңыз жемісті болсын дейміз. Ал ұйқысынан енді тұрып, таңғы асын ішіп жатқан көрермендерге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Иә, Мадина, ас демекші, таңертеңгі дәм міндетті түрде ыстық астан тұрмаған жөн, тұрған жөн. Таңғы асқа сүтке жібітілген жүгері үлпектері немесе жеңіл бутерброд түрлерін қабылдау дұрыс емес. Бұқтырылған немесе буда пісірілген көкөніс түрлері таңғы ас мәзіріне әбден лайық келеді екен. Мамандардың, яғни дәрігерлердің айтуы бойынша, таңғы ас рационында ботқа болуы керек дейді. Бұл өнімдер көмірсуға бай, сондықтан ол міндетті түрде сіз таңертең қабылдауыңыз қажет. Пайдалы үш түрлі ботқаны айтқымыз келіп тұр. Осы турасында бірінші сұлы ботқасы, ал екінші сүт қосылған қара құмық ботқасы, яғни гречка. Ал үшінші ол күріш ботқасы.
Қымбат көрермен, одан бөлек сүт өнімдері, қатты ірімшік, жеміс-жидектер, жұмыртқаны таңғы асқа тұтынуға кеңес мамандар кеңес береді. Ал керісінше кофе, цитрус, йогурт тәттілерді жеу ағза үшін өте зиян екен. Асқазан гастриті ауруын әкеп соғуы әбден мүмкін. Аурудың емін іздегенше ауырмаудың бәріміз жолын іздеуіміз керек. Я, тағы да астарыңыз дәмді болсын дейміз. Осы орайда біз сіздерге бағдарламамыздың бас демеушісі Касим Групп компаниясы туралы айтатын боламыз. Бағдарламамыздың бас демеушісі Касим Групп компаниясы әр жанның баспаналы болу арманын орындап, үйдің іші бақыт, қуаныш, шаттыққа толы болсын деген тілек білдіреді. Олар 3W Абырой Касим веб парақшасында бар екенін еске саламыз. Онда сіздер Абырой тұрғын үй кешені объектінің артықшылықтары туралы толық ақпарат ала аласыздар. Тек пәтер ғана емес, сонымен қатар бірінші қабаттан коммерциялық орын сатып алуға мүмкіндігіңіз бар. Телефон номері 876-207-0404 сатылым бөлімінің номеріне хабарласуыңызға болады. Веб-сайтқа сұраным қалдыруға немесе Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ші үй мекен жайында орналасқан кеңсеге келулеріңізге болады. Тағы да бір ғымды жаңалығымыз бар. Ол компанияда автотрейд бағдарламасы жүріп жатыр. Пәтер алуға қаражатыңыз жетпесе, бірақ көлігіңіз болса, Касим автотрейд бағдарламасын қолдан аласыздар. Яғни машинаңызды пәтерге айырбастайсыз. Осындай мүмкіндіктен қапы қалмаңыз, Касим Групппен бірге болашағыңызды қалаңыз. Керемет. Ендеше қымбатты көрермен, арнадан ажырамаңыздар. Біз сәл ғана үзіліске, жарнамаға шығып алайық. Жаңа таң бағдарламасымен бірге болыңыздар. Шапақтан береке мен ырыс іздейтін қазақ елі барша ақтөбеліктерге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңіз жақсылықта болсын деген тілек білдіргіміз келеді. Иә, арнамызға енді қосылған телекөрермендерге тағы да күніңіз сәтті болсын дейміз, жемісті болсын дейміз. Ал біз бүгін интеллектуалды ойындар тақырыбы аясында әңгіме қозғайтын боламыз. Иә, өте қызық тақырып. Жалпы интеллект жеке тұлғаның ақыл ой қабілеті, ақыл ой сезімі адамның таным әрекетімен тығыз байланыста. Ол оқуға, ғылымға, тез әрі дұрыс шешім қабылдауға деген қабілеттілік болып табылады. Иә, дұрыс айтасың. Негізінен барлық ата-ана баласының бойында осындай қабілеттерді көргісі келеді, иә. Жақсы болғанын қалайды, және зерек болғанын қалайды. Ал осы танымды дамыту үшін бірден бір көмек ол интеллектуалды ойындар болып табылады. Жалпы интеллектуалды ойын баланың ақыл ой әрекетін, психикалық процестерді белсендіреді, қоршаған әлем туралы білуге қызығушылықты оята түседі. Ойын ақыл ой қабілеттерін шыңдауға, тапқырлық пен логикалық ойлау қабілетін дамытып қана қоймай, жауапкершілік сезіміне тәрбиелей түседі. Онымен қоса ол адамдармен қарым-қатынасты құруға дағдылайды. Бұл өзін-өзі әлеуметтік және шығармашылық тұрғыдан көрсетуге арналған алаң болып табылады. Интеллектуалды ойындар адам бойында мынадай қабілеттерді жетілдіреді. Яғни ол қарым-қатынас, бір-бірімен қарым-қатынас ұстау, яғни адаммен сөйлесіп тұрғанда өз-өзіңді ұстай білу, кез келген жағдайда, кез келген тақырыпта әңгіме өрбіте білу, және әр тараптандырылған даму қажеттілігін тудырады. Және ол тәуелсіз болуды, еркін болуды үйретеді. Өзін-өзі іс-әрекетті дұрыс жүзеге асыру қажеттілігін тудырады. Шығармашылыққа деген қажеттілік және өз ойын еркін жеткізуді үйретеді. Жалпы интеллектуалды ойындар десе, ойымызға бірден телевизиялық бағдарламалар ойымызға сарп ете түседі. Мысалы, 21-ші ғасыр көшбасшысы деген сияқты. Ал интеллектуалды ойындардың көне түрлеріне шахмат, шашка, нарда, маджонг және тоғызқұмалақ деген ойын түрлері жатады екен. Иә, құрметті көрермен, сіз де бұдан басқа көп интеллектуалды ойындарды білетін шығарсыздар. Менің ойымда жалпы қызық екен деген интеллектуалдық бағдарлама қалып қойды. Телевизия саласында осы бағдарлама 2 жылдан астам уақытта жүріп жатыр. Ол жұлдыздардың өзінің жаңағы мамандықтан бөлек сұрақтарды қояды, оқуда қандай болғанын тексереді. Осы маған қызық сияқты. Ал сен қандай бағдарламаны көрдің?
Я Мадина сөзіңе қосылам, менде қызық екен бағдарламасын көрдім, өте керемет бағдарлама. Керемет жұлдыздар шақырып, интеллектуал, креативті ойындар ұйымдастырады. Біз білмейтін өте алуан сұрақтарды қояды. Жалпы менің есімде қалғаны 21-ші ғасыр көшбасшысы, бірақ ол қазір көрмеймін, тек есімде қалғаны ғана. Ал енді сен жаңа ғана шахмат, шашка және тоғызқұмалақ ойындары туралы айтып өттің, иә? Осылардың ішінде сен үшін қайсысы қиынырақ сияқты? Жалпы шахмат ойнай алмаймын, бірақ білемін, шашка, нарды, жаңағы тоғызқұмалақ деген бізден қалған ойын ғой, бір сөзбен айтқанда, бірақ шахматтың ерекшелігі өте қиын, бір сөзбен айтқанда оны әр адам ойнай алмайды, тек есепке жақын адам ойнайтын сияқты менің ойымша. Жоқ, меніңше есепке жақын адамның тұқатысы жоқ сияқты. Ол үшін негізі алғырлық керек сияқты менің ойымша. Өткені сен дайындалып отырасың, кім қалай жүретін біліп, алдын ала біліп отырасың. Ал мен үшін де сол шахмат сияқты, өткені мен тоғыз құмалақты да, нарданы да ойнау білем, оны үйрену маған қиынырақ болды шындығына келгенде. Сол үшін меніңше де шахмат сияқты. Ал Мадина, бұл жерде маджонг және го деген ойын бар. Иә, маджонг деген ойынды білем, мен маджонг деген ойын телефонда гаджетіміздегі ойындар, бұрындағы жылан ойыны, судоку ойыны болды ғой. Судоку да сол интеллектуалды ойындардың қатарына жатады. Маджонг ол көне Қытайдың ойыны екен. Ол домино сияқты біздің білетін доминомыз сияқты. Ендіше, біздің елімізде шахмат үйренуге деген қызығушылығы бар адамдар аз емес. Неге десеңіз, еліміздің шахматшы қызы, бәріміз білетін Бибісараның әлем бойынша төрт дүркін әлем чемпионы болуы оған дәлел деп білемін. Иә, және де 14 жасында гроссмейстер болған Жансая Әбдімәлікті естімеген адам жоқ шығар. Ол 8 жасында әлем чемпионы атағын алған. Қазір спортшы қыз 20 жаста. Ендіше, Мадина, екеуміз бір қызықты ақпараттар легіне шолсақ, арнадан ажырамаңыздар, керемет сіздер үшін таңғы қызық ақпарат қымбатты көрермен. Иә, сіздерді шахмат туралы қызықты деректер күтіп тұр, одан кейін қайта жүздесетін боламыз. Шахмат бұл әлемдегі танымал логикалық ойындардың бірі. Ойын 7-ші ғасырда Персияға келгелі жаңа атауға ие болды. Шатранш деген атаудан қазіргі біз пайдаланып жүрген шахмат атауы шықты. Егер патшаға шабуыл жасалса, шах деп айтқан. Ол персид тілінен аударғанда патша деген мағынаны білдіреді. Ал шах пен мат деген сөз патша өлді деген мағынада қолданылған. Шахмат тарихында ең ұзақ ойынды Иван Николаевич пен Гаран Арисевич өткізген. Бұл ойын 1989 жылы Белградта өткен. Партия 20 сағат 15 минутқа жалғасып, тең ойынмен аяқталған. Ойын барысында 269 жүріс жасалған. Гарри Каспаров бірде шахмат ақылдың азабы деп айтқан болатын. Сондықтан әлде біреулер шахматты физикалық сынақтармен біріктіріп, шахбокс жасауды шешкен көрінеді. Нақтырақ айтатын болсақ, шахбокс шахмат пен бокстың қосындысынан туған қоспалы спорт. Шахбокстың негізін салушы Нидерланд суретшісі Ипе Рубинстал. Ол шахмат пен боксты бір комикстік кітапта біріктіру идеясын көргеннен кейін шахбокс ойлап тапты. Шахбокста шахмат және бокс турнирлері айналымға түседі, және оның ұраны шайқас алаңда болады, ал жауынгерлер шахмат тақтасына түседі. Сондай-ақ шахбокс бүкіл әлем бойынша кеңінен танымал болып, бүкіл әлемдік шахмат бокс ұйымының бақылауына алынды. Соқыр шахмат деген түсінік те бар. Ол ойыншының шахмат тақтасына қарамай-ақ барлық қадамдарды жасайтын ойын нұсқасы. Әдетте ойында барлық тастардың орнын ауыстырып отыратын делдалдық етуші үшінші адам болады. Соқыр шахмат ойнау әдісі көптеген мықты шахматшыларда болатын керемет қабілет. Шахматтың бұл нұсқасында венгерлік шахматшы Януш Флеш чемпиондардың бірі атанды. Ол 52 адаммен бір уақытта шахмат ойнап, оның 38-інде жеңіске жетті. Бастапқыда шахмат ойындары сағатсыз ойналатын. Сонымен қатар ойыншылар бір-бірін шаршатып, тіпті бірнеше күн қатарынан ойнай алатын болған. 1851 жылы шахмат турнирінде төрешінің көмекшісі шахмат партиясына ойыншылар ұйықтап қалғандықтан ойын аяқталмады деген қорытынды жасады. Осыдан кейін бір жыл өткеннен соң халықаралық турнирде уақытты бақылау үшін сағат қойылатын болды. Ал 1883 жылы британдық Томас Уилсон жасаған алғашқы механикалық шахмат сағаты пайда болды. Психологтардың айтуынша, шахмат ойнау адамның есте сақтау қабілетін жақсартады.
жақсартады. Сонымен қатар, қиын сұрақтарды шешіп, күрделі идеяларды ойлап табуда септігі мол. Көптеген адамдар бұл ойынды жоғары ақыл ой дәрежесі барларға арналған деп ойлайды. Шахмат ойнау арқылы кез келген адам өзінің ақыл ой дәрежесін көтере алады. Ғалымдардың дәлелдеуінше, шахмат ойыны барысында адам миының екі бөлігі де жұмыс істеп, концентрациясы жоғарылап, жылдам ойлау қабілеті жақсарады. Ал 1770 жылы венгерлік өнертапқыш Вольфганг фон Кеплемен шахмат машинасын ойлап тапты. Автомат адамға ұқсас болды. Онда есік ашылатын ағаш шкафтың үстінде отырған адамның мүсіні жұртшылыққа күрделі механизмдерді көрсетіп отырады. Механикалық қол шахмат тастарын өзі жылжытып, Наполеон Бонапарт және Бенджамин Франклин секілді танымал қарсыластардың өзін жеңетін. Бірақ көптеген жылдан кейін шахмат машинасының автомат болмағаны анықталды. Сөйтсе, оның ішінде көрермендерге ақылды машинаның күрделі механизмдерін көрсетіп отыратын мықты шахматшы жасырынып отырған. Құрметті көрермен, шахмат туралы көп ақпарат ала білдік. Интеллектуалды ойындар дегенде шахматтан кейін тоғызқұмалақты айтпасқа болмас. Иә, дұрыс айтасың. Ұлтымыздың мәңгі өшпес мәдениет үлгісі мен өнер айшығының бірі осы тоғызқұмалақ ойыны болып табылады. Ол ұлтымыздың атам заманнан бері жалғасып келе жатқан, тамыры терең бойлаған дәстүрлі төл мұрасы. Сонымен бірге өресі биік бұқаралық спорт өнері десек те болады. Тоғызқұмалақ ойыны кезінде кең байтақ сахарадағы көптеген түркі тілдес көшпелі ұлттар мен тайпалардың көңіл көтеретін ортақ мәдени ойыны болған екен. Иә, тоғызқұмалақ ойыны Қазақ даласында кең таралған. Өйткені Қазақстанның бірнеше облыстарынан табылған археологиялық қазбаларға осы ойға жетелейді. Тым әріге бармай 19-шы ғасырдан бері қарай айтар болсақ, бұл ойынды қазақтың кемеңгері ұлы ақыны Абай Құнанбаев сүйіп ойнаған екен. Қазір Шығыс Қазақстан облысындағы ақынның мұражайында Абай ойнаған тоғызқұмалақ тақтасы сақтаулы тұр екен. Кезінде бұл ойынға Шоқан Уәлиханов та, Қуанышбаев та, Аманжолов та, Әуезов те, Бауыржан Момышұлы сынды алаштың ардақты азаматтары да қызығушылық танытып, қолдау білдірген екен. Қазақ спорт журналистикасының атасы әрі ұстазы Сейдахмет Бердіқұлов та кезінде ұлттық өнерді насихаттап мақтан тұтқан. Ал тоғызқұмалақ ойыны республикалық деңгейде Қазақстан Республикасы, Қырғызстан, Моңғолия сынды елдерде, Ресейде әсіресе Алтай мен Қараша, Черкес республикаларында ойналып келеді. Ал Қытайда және Еуропа елдерінде ойынды ақпараттық жағынан насихаттап отырған көптеген жанашыр азаматтар жеткілікті. Бүгінде ақыштың Аляска университеті тоғызқұмалақ ойын зерттеумен айналысып отыр екен. Қазақстан Республикасында қазір спорт түрі ретінде тоғызқұмалақ қанатын кеңге жайып, танымал ұлттық ойындардың біріне айналды. Иә, дұрыс айтасың. Қазақстанда тоғызқұмалақ кеңінен қанат жайып, қазіргі таңда елде шұғылданушылардың саны 100 мың адамға жақындапты. Жылына 40-қа жуық республикалық жарыс өткізіледі екен. Енді біздің республикамыздың ішінде ғана өткізіледі, иә, осы жарыстар. Ал тоғызқұмалақты әрі дамыту үшін бізге не істеу керек деп ойлайсың? Әрине, тоғызқұмалақты менің естуім бойынша бұқаралық сайттардан, интернеттен тоғызқұмалақ ойынын жалпы олимпиадаға қосатын негізі әлем басшыларының ойлары бар екен негізінде. Иә, өте қызық, қосса деген ниеттеміз. Ал енді біз сіздер үшін Android және iOS жүйелеріне арналған интеллектуалды ойындардың ең танымалдарын ұсынбақшымыз. Олар сізге смартфонды қолдана отырып, ақылды болуға, ойлауды және логиканы жалпы білімді дамытуға көмектеседі, бірақ жалықпауға және уақытты жақсы өткізуге де мүмкіндік береді. Бірінші битва гениев, яғни ақылдылар шайқасы. Шайқастарда геймерлер бір-біріне біліммен шабуылдайды екен. Бұл үшін сіз өзіңіздің сүйікті санатыңызды таңдап, сұрақтарға дұрыс жауап беруіңіз керек. Қате жауап кейіпкердің өмірін, ал дұрыс жауап керісінше қарсыластың өмірін алады екен. Strongest link, ол алшынша аударғанда әлсіз буын деген мағынаны білдіреді. Бұл тізімдегі екінші викториналық ойын болып саналады. Ойыншылар бір командаға бірігіп, сұрақтарға бірге
жауап береді. Раунд аяқталғаннан кейін атына сәйкес әлсіз буын деп аталатын ең әлсіз қатысушыны таңдайды да, және ол одан әрі барлау шайқастарынан шығарылатын болады. Келесі Q's Land үнемі артып отыратын қиындық деңгейлерінен тұрады, сондықтан сұрақтарға жауап беру ешқашан жалықтырмайды. Бір қиындық деңгейінен өткен бойда сіз жоғарғы деңгейге өтеді екенсіз. Интеллект ойыны не қайда қашан, яғни интернетте деген ойын бар, ол «что», «где», «когда» ойынның осы баламасы болып табылады. Викторина тек ақылды ересектерге емес, сонымен қатар балалар, жас өспірімдер мен әр түрлі жастағы білім дәрежесіндегі адамдарға өз білімін жетілдіруге және көңіл көтеруге мүмкіндік береді екен. Барлығына арналған тақырыптар, категориялар және сұрақтармен қамтылған. Ал әлемдегі ең ауқымды интеллект ойыны «Что, где, когда» Гиннес рекордтар кітабына ең ауқымды интеллект ойыны санатында енген екен. Осы ойын арқылы Украина 3000 адам жинап ойнаған екен. Олар Олимпийский стадионда бірнеше адамнан бірігіп, топ құрып, ұйымдастырушылар құраған. 36 сұраққа жауап беру керек болған екен. Ал құрметті көрермен, сіздерге осы тақырып аясында қызықты ақпарат ұсындық деп ойлаймыз. Ал дәл қазір бізге керемет мейманымыз келетін болады. Одан әрі тақырып аясында ауқымды сұрақтар қоятын боламыз. Біз бен сізді қызықтырған сұрақтарға жауап беретін болады. Ал дәл қазір бізде кішігірім жарнама, одан кейін қайта жүздесетін боламыз. Қайырлы таң, таңғы тәтті ұйқысын қиып, жаңа таң бағдарламасын қосқан біздің ең сүйікті көрермендерімізге қайырлы таң тіледік. Күндеріңіз берекелі болсын дейміз. Біздің тақырыбымызды еске сала кетейік, интеллектуалды ойындар туралы болмақ. Осы тақырып аясында бізге қонақжай студиямызға меймандарымызды келіп жайғасты. Ендеше таныстырып өтейін. Интеллектуалды спорт түрінен облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Сагизбаева Жанар Тұрмағанбетқызы және Қабиев Нұрбек тоғызқұмалық бөлімінің аға жаттықтырушысы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, өте жақсы, тамаша. Енді ең алғашқы сұрағымыздан бастасақ, жалпы осы интеллектуалды мектеп туралы айта кетсеңіз. Енді айтатын болсақ, біздің спорт мектебіміз 2002 жылы жай балалар жасөспірімдер спорт мектебі болып ашылды. 2018 жылы біздің мектебіміз мамандырылған мәртебесін алып, республикада қазіргі таңда жалғыз интеллектуалдық спорт түрінен облыстық мамандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебі болып есептеледі. Ондай мектеп республикада жоқ. Бұл жалғыз мектеп осындай түрі интеллектуалды. Енді мектебімізде ұлттық түрінен тоғызқұмалақ бөлімі, бұқаралық спорт түрлерінен, олимпиада емес түрлерінен дойбы және шахмат түрлері 3 бөлім жұмыс жасайды. Енді мектебімізде 16 жаттықтырушы оқытушымыз жұмыс жасауда. 400-ден жоқ оқушымыз бар. Енді басында енді шахматтан, енді 200-де 48 оқушымыз бар, 100-де 36 оқушымыз 9-малақ бөлімінде, және 76 оқушымыз дойбы бөлімде бар. Енді жаттықтырушылардың құрамына келсек, құрамында енді Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушылары бар, халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері бар, спорт шеберінің үміткерлер бар, ұлттық дәрежедегі төрешілер бар, жаңағы халықаралық дәрежедегі төрешілер бар, бірінші дәрежелі төрешілер жұмыс жасауда. Өте керемет. Енді жаңа сіз сөзіңізде айтып кеттіңіз тоғызқұмалақ туралы. Осы 4000 жылдық тарихы бар тоғызқұмалақ ойыны қазіргі қоғам үшін несімен маңызды? Тоғызқұмалақ біріншіден ол ұлттық спорт түрі болғаннан кейін
ол бір спорт ұлттық мәдениетімізге және тарихымызды білуге несін ықпалын тигізеді. Сонымен қатар бұл жүйелі ойлау, сол сияқты қисынды ойлау, сабырлыққа, шыдамдылыққа, төзімділікке тәрбиелейді осындай жас ұрпақтарымызды. Математикалық және логикалық нелері бар, қабілеттерін дамытады. Көп деген осындай жақсы нелерге, қабілеттерге дамытады. Енді қазіргі таңда тоғызқұмалақ қаншалықты кең тараған спорт түрі, ел ішінде оның даму деңгейі қандай, жалпы қандай баға берер едіңіз? Қазіргі таңда тоғызқұмалақ спорт түрінен 200 мыңнан астам спортшы былай айналысады. Кәсіби түрде 9 мыңнан астам спортшылар айналысады. Жалпы бұқаралық жаңағыдай 200 мыңнан астам спортшылар ойнайды, айналысады тоғызқұмалақпен. Жалпы елімізде ол барлық деңгейдегі жарыстар өткізіледі. Кішкентай мына жас өспірімдерден бастап ересектер, ардагерлерге дейін, және мектепшілік жарыстардан бастап мектепшілік қалалық, облыстық, республикалық, Азия және әлем чемпионаттарында өткізіледі. Және барлық мына комплекстік спартакиадалар құрамына кіргізіліп, қазіргі таңда тоғызқұмалақ ойыны өте қарқынды дамуда. Жалпы сіздер мектеп атынан осындай республикалық олимпиадаларға барып тұрасыздар ма? Иә, мектеп атынан барамыз көптеген жарыстарға, облыстық, республикалық жарыстарға, және де облыс несінен, басқармасынан да барамыз. Әртүрлі әртүрлі деңгейге, халықаралық жарыстарға, соның ішінде әлем чемпионатына дейін оқушыларымыз қатысып орын алуда. Жаңа айта кеткеніңіздей, тоғызқұмалақ ойынның тарихы өте терең, барлығымыздың білуіміз бойынша. Жалпы көне бұл ойынның қазіргі уақытқа дейін жоғалып кетпеуінің сыры неде, қандай бір ерекшелігі бар? Бұл ата-бабаларымыз бұны математикалық нені қабілетті дамыту үшін сол ұрпақтарына, ұрпақтан ұрпаққа солай үйретіп, қазіргі таңға дейін жетті. Және де осы кеңес одағы кезінде де осы біздің зиялы қауым өкілдері, мұғалімдер осыны мектеп оқушыларына үйретіп, өздерінің балаларына үйретіп, қазіргі таңға дейін жетті. Жаңа олимпиадаларға қатысып жатамыз деп жатсыздар. Енді осы мектеп оқушыларының жетістіктері туралы айта кетсеңіз. Енді айтатын болсақ, біздің оқушыларымыз тек қана әлем, Азия, республика чемпионаттарына қатыса қоймай, сол жарыстарда өте тамаша нәтижелерін көрсетуде. Енді атап айтсақ, мысалы бізде Алдабергенова Гүлжанат деген бар. Ол қызымыз өзінің деңгейдегі жарыстарға қана қатыспай, ол ересектер, әйелдердің арасындағы жарыстарға қатысып, бірінші орын алуда. Осыдан бір жыл бұрын, 2019 жылы Гүлжанатымыз әлем чемпионатына қатысты. Түркияда өткен Анталия қаласындағы, иә. Содан жастар арасында ойнап бірінші орын алды. И әйелдер арасында ойнап бірінші орын алды. Сондай-ақ сол әлем чемпионатына бізден Тілегенов Алмас деген оқушымыз қатысты, Тілегенова Балнур деген оқушымыз қатысты. Олар жай қатысқан жоқ, олар еще нәтижесін көрсетті, орын алып. Жалпы біздің оқушыларымыз бүкіл деңгейдегі жарыстарға қатысады және нәтижесін көрсетеді. Оның дәлелі біздер рейтинг өткізіледі жылда-жылда. Республикада рейтинг. Сол рейтинг бойынша біздің тоғызқұмалақ, дойбыдан біздің спортшыларымыз республикада үштіктен төмен түскен жоқ соңғы 7 жыл. Біз үнемі бірінші, екінші, үшінші орындарды енді біз алып отырық деп айтуға болады. Мен осы мектепте 7 жыл жұмыс дегеніме осындай нәтижелер, 7 жылда осындай нәтижелер көрсетіп келатыр әйтеуір сол кезде. Енді айта кететін мәселеміз, неміз 2002 жылда, статистика бойынша 2002 жылдан бастап 2020 жылға
дейінгі статистика бойынша тек ресми жарыстарға қатысып, ол әлем, Азия және республика, сонымен қатар халықаралық турнирге қатысып, біздің оқушыларымыз 913 медаль қоржынымыз қалып келді. Қандай керемет. Да, оны енді екінің бірі мектеп мақтан алмайды шығар, айта алмайды шығар деп ойлаймын. Ол тек ресми жарыстарға қатысып. Оның ресми емес басқа жарыстарды қосқанда одан да асып кетеді біздің жетістіктеріміз. Жалпы енді 9 құмалақты жалпы қанша уақытта толық бір үйреніп алуға мүмкіншілігі бар жалпы адамның? Ол адамның қабілетіне байланысты деп ойлаймын. Бірақ оны үйренуге несін, ережесін. Жалпы бір күнде үйренуге болады. Керемет. Енді осы 9 құмалақты интернет желісінде ойнаудың маңызы қандай? Ол қандай пайда береді, осы туралы айта кетсеңіз? Жалпы интернет жүйесінде ойнау мәселесі ол 2009 жылы канадалық Арти Сандлер мен біздің қазақстандық Серік Ақтаев екеуі келісіп осы интернет желісінде 9 құмалақ ойын кіргізді, енгізді. egamecenter.com сайтында сол 2009 жылдан бастап қазіргі күнге дейін ойнап келеді. Оның артықшылығы кез келген ойыншы басқа бір қаладан немесе басқа бір елден, кез келген елден ойыншымен ойнай алады. Және қазіргі жағдайда мысалға еліміздегі төтенше жағдайларға байланысты оның несі көмегі өте жақсы болып тұр. Өйткені біз қазіргі таңда барлық дайындықтарымызды, спарринг ойындарымызды және түрлі-түрлі жарыстарымызды, әртүрлі деңгейде жарыстарымызды осы интернет жүйесімен өткізіп келеміз. Енді осы турасында интернетте үйренген тезірек пе, әлде сіз үшін балаға адаммен қарым-қатынас жасап отырып, арнайы жаттықтырушыдан үйренген дұрыс па? Әрине, оны бет-бет кездесіп, солай үйреткен пайдасы көбірек, но дегенмен де интернетпен де жаңағы үйренуге болады. Жалпы Мадина, аты шабыс ойындарын ашқанша әлемде осындай 9 құмалақ, шахмат деген ойындарды телефон гаджеттерге енгізсе қандай керемет. Жалпы келесі сұрақ, жалпы бұл 9 құмалақ ойынының адам үшін пайдасы қандай жалпы? Жалпы 9 құмалақ ойыны ол енді жаңа атап айтып кеткеніміздей, оның алдында бұл ойлау, желі ойлауды жаңағы қисынды ойлауды дейміз, сонымен қатар табандылыққа, шыдамдылыққа, сабырлылыққа, төзімділікке үйретеді. Сонымен қатар математикалық, логикалық қабілеттерін дамытады. Сосын жаңағы стратегиялық нелерді жоспарлауларды, оған да септігін тигізеді бұл интеллектуалды ойындар, сондай нелерін сондай қабілеттерді дамытады. Жалпы балаларды мектепке неше жастан бастап қабылдайсыздар? Біздер 7-8-9 жасар балдарды қабылдаймыз. Алдыңғы жылы 6 жастағы балдарды да қабылдадық. Енді өзінің правиласы бар ғой, ережесі бар. Жалпы сол жастағы балдар. Бірақ мен өзімнің ойым одан да ертерек 4 жастан да үйретуге болады деп ойлаймын. Негізі бала зерек болса, алғыр болса, оны алып кетеді деген ойдасыз, иә? Қабілетіне байланысты. Жалпы ол физиологияға байланысты, сосын ережені солай жасаған шығар. Енді 1,5 сағат өтеді. Сабақтың ұзақтығы 1,5 сағат, енді 4 жасар бала отыра алмайды ғой. Ал енді 7 жасар балдарға енді кішкене физиологиясына қарағанда енді ұзақтығы жаңағыдай сабақ. Қай спорт түріне балалар көбірек жазылады және көбірек келеді, және олардың айырмашылықтары қандай? Мысалға шахматқа мүмкін ересек адамдар келетін шығар. Ересек дегенде үлкенірек балалар, жасөспірімдер келетін шығар. Қызығушылыққа қай бағытқа бұрылған? Көбінесе енді шынына керек шахматқа көп бала келеді. Енді мен айттым ғой, мен 248 бала шахматта, 9 құмалақта 136 деп. Енді 9 құмалаққа бұрын азырақ келді. Бірақ қазір сұраныс бар.
Керемет. Иә, жылдан жылға артып келатыр деп айтуға да болады. Енді дойбаға да келеді, дойбада 76 баламыз бар. Дойбада енді негізінде өте қызық ойын. Барлық адам ойлайды, дойба жеңіл, тек әшейін деп. Ол да өте керемет ойын. Ол да логиканы дамытады. Математический, енді орысша айтқанда способности тоже развивается. Айтуға болады. Жалпы жақында Жұбанов университетінде тоғызқұмалақ мектеп ашылып, бәрі барығымыз білетіндей. Жалпы ректор сіздің мектеппен тығыз байланыста екенін айтқан болатын. Сіздермен бірге жұмыс істеп жатқандарын, жалпы сол туралы айта кетсеңіздер. Рас, біз университетпен өте тығыз жұмыс жасаймыз. Университетіміздің президенті біздің тоғызқұмалақ қауымдастығының президенті, біздер осы бәріміз мүшесі боламыз. Жалпы біздер осы жылы, алдыңғы жылы енді төрт үлкен республикалық деңгейдегі жарыс өткіздік бірігіп. Ол университеттің жазғы универсиадасы, студенттердің жазғы 10-шы университетін өткіздік. Шығанақ Берсиев атындағы ашық рейтингілік турнирді өткіздік, республикалық. Алдабергенова Гүлжанат деген біздің оқушымыз бар, ол Жұбановта оқиды, студенті Жұбанов университетінің. Құдайберген Жұбанов атындағы университетінің соның бір мезгілдегі сеансы өткізілді. Өткіздік біздер. Және осы жылы Құдайберген Жұбанов университетінің 85 жылдығы болды. Соның университеттік онлайн турнирін өткіздік бірігіп. Оған неше қатысты бізде оған жүз шақты ма? Оған нелер оқытушылар мен студенттер қатысты барлық факультеттерінен. Үлкен жарыс өткізіп, онлайн турнир өткізіп. Енді осы пандемияға байланысты оқушыларды қабылдау, сабақ өткізу қалай болып жатыр? Иә, енді біз карантин пандемия кезінде де өзіміздің жұмысымызды тоқтатқаны несіпіз. Біз сабақтарымызды өткізіп жаттық, онлайн жарыстарды өткізіп жаттық, тіпті 49 іс-шара өткіздік сол кезде. Үлкен керемет, иә, мектепшілік, облыстық, республикалық және халықаралық деп айтуға болай, онлайн турнир өткіздік. Ол онлайн турнирге біздер Монголия, Түркия, Афганистан, Түркмения, Азербайджан елдерінен жаңағы спортшылар қатысты. Нұрбек Аманғосұлы сол жарысты өзі төрешілік етіп өткізді, республикалық деңгейде өткізді. Біз министрдің қолдау мен де айтуға болады. Біздің брифингте бір айтып кеткені бар, Ақтөбеде осындай жарыс өткізілді деп. Әрине, бұл Ақтөбенің бір абырой үшін керемет болмақшы. Жалпы басқа да интеллектуалдық ойындарға тоқтала кетсеңіздер. Басқа да интеллектуалдық ойындар бар ол. Бізде мысалға тоғызқұмалаққа ұқсайтын ойындар болады. Мангала дейтін ойындар бар. Мәссаға. Оңтүстік Америкада және Африка елдерінде ойнайды. Сонымен қатар овари ойыны бар. Мангала ойын және Түркияда да ойнайды. Түркия елінде. Оларды осы мектепке ойын ретінде енгізуге қалай қарайсыз? Жалпы бір мангала ойыншада бір ұсыныс болған. Бірақ енді оның өзінің аккредитациясы бар, оның өзінің өту керек ол сосын барып енгізіледі. Біз өзіміз тек алып өткізесі енгізуге. Біз оны қосымша ойын есебінде арасында, тоғызқұмалақ есебінде, секциясында арасында бір сағат болса да арасында ойнап тұрамыз, үйретеміз балдарға қосымша. Оның тақтасы бар іште біз. Тағы бірде алып келеріміз дейін ба? Енді осы алдағы жоспарларыңыз туралы айта кетсеңіздер.
Енді жоспарларымыз бойынша енді қазіргі жағдайға байланысты не болатынын енді Құдай білет деп айтуға болады. Сондықтан біз өзіміздің жұмысымызды әрі жалғастырамыз. Өзіміздің календардық спорттық календарымыз бар, жоспарымыз бар. Енді ең бірінші біздерге балдарды тарту. Я бос уақыттарында ойнатқызу. Осы үш түрне егер де балдардың қабілеттері болса, қызығушылық болса, соны балдарды тартып, үйретіп, қабілетін арттыруға мүмкіндіктеріңіз бар. Сосын осылардан спортшылар шығару. Енді таң сәріден ертемен келіп, біз бен біздің көрермендерімізді қызықтыратын сұрақтарға жауап бергендеріңіз үшін рахмет. Сіздердің жұмыстарыңызға табыс тілейміз, үлкен жеміс тілейміз, және үлкен жетістіктер тілейміз. Ал енді құрметті көрермен, бүгінгі эфир сіздерге пайдалы болды деген үміттеміз. Ендеше қымбатты көрермен, бір сағат бойы сіздермен бірге жаңа таң бағдарламасын жүргізген Мадина Тілек және мен Жеткірбай Ақниет. Сейсенбі, бейсенбі күндері жаңа таң бағдарламасын Рика телеарнасын қосуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Дидарласқанша.